Олай болса, біз көрерменнің алтын уақытын тауыспай бірден жұмысымызға көшеміз. Бүгін жаңа тағы да айтып өттім. Айнұрдың асханасының құрметті қонағы, бүгінгі біздің асханамыздың ханшайымы, сонау мұнайлы өлке Атыраудан арнайы келіп отыр. Жайықтың жағасынан келген қыз Жібектің сіңілісі деп айтсақ та болады. Көркем сұлуды мен ортаға шақырамын. Студияға қош келдіңіз, келіңіз. Көркем, келіңіз студияға. Саламатсыз ба, келіңіз, қош келдіңіз. Мінекейіңіз сіздің ал жапқышыңыз. Сонау ақ жайықтан келіпсіз, иә, көркем бізге? Иә, Атырау қаласынан келдім. Атырау қаласынан келді, міне, бүгін сіздің асхана сіздікі. Мен сіздің көмекшіңізбін. Қане, есік орамалыңызды тағып берейін. Өзіңіз жап жас екенсіз. Мен көркем кондитер дегенге бір үлкен кісі ме деп ойлап қалып едім. Жасыңыз қаншада құпия болмаса? Жасым 22-де. 22-де мәре келді. Жап, жас қыз. Міне. Мен енді өзімнің киімімді киейін, сіз бастай беріңіз. Бүгін не тамақ жасаймыз біз? Бүгін мен қаттырақ сөйлейміз. Тез және әрі оңай жасалатын меренгілік рулет жасаймыз. Десерт. Кешкі шайға болсын, тез дайындалатын десерттің түрі. Бізге көп оған ингредиенттің керегісі жоқ. Ол үшін үш-ақ нәрсе керек. Тек қана бізге 5 жұмыртқаның ақуызы, секер және де лимон қышқылы. Лимон қышқылы шықпаған сияқты. Лимон қышқылы бар ма екен бізде? Мынау лимон қышқылы емес пе? Жоқ, жоқ, жоқ. Құрғақ лимон қышқылы керек, иә? Қазір мен қыздарына сұрайын. Ыдысымен керек болады. Мына блендерді қоса берсеңіз болады. Мен сахар мен пудрам сияқты деп. Бұл қант ұнтағы. Қант ұнтағы, иә. Қанеке, бізге көп оған өнім қажет емес екен, қазір мен сізге берейін. Бізге 5 жұмыртқа керек, қант және лимон қышқылы керек екен. Мынау бізде тұз. Немесе оны тұзбен алмастыруға да болады, бізге өткені шым-шым керекті. Шым-шым керек, тұзбен алмастыруға болады. Бізге меренгі жасау керек қой, сол себепті. Жақсы. Біз бүгін тәтті рулет жасайтын боламыз, жаңа тағы да айттық. Мереке болып жатыр қазір. Қазақстанда көбіміз біраз халық, біразы қазір демалыс үстінде, демалыс кезінде қарап отырмай, осы тәтті тоқаштарды жасап, мерекелік көңіл күй сыйлап, мерекелік дастарханымызды жайып, отбасымызға көңілді, сондай бір көңіл күй сыйлап отыратын болсақ, үйдің берекесі де арта түседі, көңіл күйіміз де жоғары болады. Мен сізге ырыс бере қояйын, соны салатын. Ұдыс қазір мен сізге бере қояғым. Жұмыртқаның сарысын бөлек алып тастадық. Сарысы бізге керек емес. Керек емес. Меренгіні жұмыртқаның ақуызын жасайды. Ақуызымен ғана жасаймыз, иә? Өте тез дайын болады екен. Өзім өте тез дәмді жасалынатын тағамдарды жақсы көремін. Үйде торт не дайындау көп уақыт алады ғой. Бұл десерт көп болса сіздің 15-20 минут уақытыңызды алады. Уақытымызды ғана алады, иә? Көп нәрсе керек емес. Көп нәрсе керегі де жоқ екен қыздар. Үйлеріңізде осы өнімдер болған болып жатса, жасасаңыздар болады. Дәл қазір міне 5 жұмыртқа алдық. 5 жұмыртқаның тек қана ағы керек бізге. Сарысы керек емес екен. Ағын түгелдей алып аламыз, жақсылап, иә? Иә. Ағын алдық. Және қан? Секерді өлшеуге қантқа бір тағы да бір тіс болса. Мінекей, сарысын алып тастадық. Сарысы бізге қажет емес екен. Бесеу болған сияқты деп. Мына жаққа қояйық, тағы бір қажетімізге жаратамыз, иә? Жақсы. Қантты өлшейтін ыдыс керек бізге. Кішкене ұсал жіберем, соның үстіне салып. Негізі мына өлшейтін ненің үстіне қоямыз ғой біз оны, иә? Қазір жақсы. Мен қазір сізге қасық берейін, сонымен өлшеп саласыз. Міне, ұдысыңыз, міне, қантыңыз. Бізге 240. Мына жаққа жақындап тұрсаңыз. 240. Бірақ бізде мынау, бізге басқа өлшеммен көрсетеді. Жоқ, дұрыс. Мен жаңа дүзеп алдым. Жақсы. Екі неде көрсетеді ол. 5 жұмыртқа 240.
500 жұмыртқаға 240 грамм қант және шымшым тұз қосамыз. Негізі лимон қышқылы дұрыс, иә? Лимон қышқылын қоссақ та болады. Бізге кислота керек та, қышқыл нәрсе. Жаңа меренгіміз тұрақты болу үшін, ағып кетпеу үшін. Ағып кетпеу үшін, иә? Безелерді меренгіден жасаймыз, осылай жұмыртқаның ағымен қантты соғып. Жақсылап араластырып жасаймыз, иә? Иә. 240 грамм қант шекері және 5 жұмыртқаның тек қана ағын алдық. Және осы сахардың үстіне, шекеріміздің үстіне кішкене шымшым тұзымызды салып жібереміз. Негізі лимон қышқылы болса жақсы болады. Негізі, иә. Лимон қышқылы жақсы болады екен. Солай жасасаңыздар болады. Енді біздің ақуызымызды қол миксермен болсын соғамыз. Жақсылап араластырамыз. Бірінші өзін соғып аламыз. Жайлы-жайлы көтеріп. Аздап-аздап қантымызды салып тұрамыз. Мен салып тұрып көмектесейін бе сізге? Ол да болады, иә. Жақын сапарып аламыз. Біздің қантты осылай біртіндеп қосып тұрамыз, бірден басталып түгел қосып жібермейміз. Әбден керемет әппақ болғанша аспа біртіндеп қосып, осылай араластырып тұрамыз. Біздің қантымыз бен жұмыртқамыздың арын жақсылап араластырып болғанша, біздің арнада жарнама бар екен, ұлттық арна қосулы болсын. Сөзді отыр, қайнаң несі бар, жетпейтіп, мошымыз. Мінекей біздің 5 жұмыртқаның ағымен 240 грамм қант шекерімізді жақсылап араластырдық. Қантты бірден лақ еткізіп сала салмайды екенбіз, бөліп-бөліп салған кезде осылай әдемі қоюланады екен. Мен тағы да қайталап айтамын, лимон қышқылы болған кезде ол қоюланып тіпті жақсы болады екен. Тұрақ болып қалады, сүйір болмайды. Өте ұзақ араластырады екенбіз біз. Мен көркемнің қазір қаптайына кептірейін. Оған май жағамыз ба жоқ, іштеке керек жоқ па? Бізге пергаментіне қағаз болса бар. Пергаментіне қағаз бар мекен бізге қыздар? Қарап көрейін бар мекен? Жаңа бар. Бар болды ғой, иә? Болы ма? Жоқ, қағаз. Қазір қағаз керек, иә бізге. Осы қазір қарайын. Осы протеинге тұтастай кетеуі болады. Тағы да қайталап айтамыз, біз бүгін тәтті рулет жасап жатырмыз, ол үшін бізге өте аз өнімдер керек. Яғни 5 жұмыртқаның іштеке қоспайды екен бізге. Бес жұмыртқаның ағы 240 грамм қантқана қостық және де лимон қышқылын қосады екеміз, құрғақ. Ал егер лимон қышқылы болмай жатса, кішкене тұз сепсеңіз болады, бірақ менің түсінгенім, лимон қышқылымен бұл өте дәмді болады. Және өзіңізде қатты қиналмайсыз, лимон қышқылы болса, қатты сұйық болып кетпейді екен. Мінекей біздің бүтінімізді дайын болды ыдысымыз. Біз бұған қазір крем жасаймыз әлі. Болып қалды қазір. Болып қалды. Кене соғамын. Күркем, сіз негізі кондитерлікпен айналысады екенсіз, иә? Жалпы Атырау жақта негізі енді балықтың отаны ғой енді сізде жағы, иә? Көбінесе балық дайындап жатады. Жалпы тәтті өнімдерге деген сұраныс қаншалықты? Өте жоғары деп айтсам болады қазіргі уақытта. Ең сұранысқа ие тәтті көп қандай? Менің өзімде медовик торты бар ғой. Бау қосылған. Бау қосылған торт, иә. Сол өзім жақсы көретін тортым, ең бірінші. Сол көп сұранысқа ие торт. Өте сұранысқа ие, иә. Бұл мынау қанша градуста піседі бұл? Бұл 170 градуста піседі. 170 градуста қанша? 15 минут, иә? 15 минуттарда пісіп қалады. 15 минуттарда пісіп қалады. Яғни пісіруіміз, бұны біз кептіреміз ғой меренгіні. Құрғатамыз. 15 минутта құрғап шығу керек, иә.
Мінекей әппақ әдемі біздің рулетімізге қажетті сұйықтығымыз дайын да болып қалды. Мінекей әппақ әдемі болды. Өте аралықтығына кетеді екен, иә, негізі уақыттың барлығы, иә, болды. Бізге байланысқа шыққан телекөрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сізді тыңдап тұрмыз. Үзіліп кетті. Ал енді ең басты маңызды сәтті жіберіп алмаймыз. Біз қазір ыстық пештің табақшасына. Осы меренгімізді пештің, иә, барлығын бір келкі қып құямыз, иә. Иә. Барлығын төсейміз осында. Сосын орналастырып жаямыз барлығын. 15 минутқа 170 градус ыстыққа пешке қойып аламыз. Егер де біздің хабарымызға кейіннен қосылып жатсаңыздар, қандай өнімдер қосылғандығын біле алмай қалып жатсаңыздар, Бақытты әйел парақшасына кірсеңіздер болады, барлық жазылуы болады. Ал егер видео түрінде көргілеріңіз келсе, біздің YouTube каналдарындағы біздің парақшаларды жақсылап қарасаңыздар болады, барлығы жазылады. Мінекей біз бір келкі қылып қазір жағып жатырмыз. Жайып жүріңіз. Жайып, бір тегіс қылып жайып кетеміз. Біз 15 минутта піскенін емес, кепкенін күтеді екенбіз. Кепкен, меренгіні кептіреміз. Көркем, жалпы осы диетологтар көп жағдайда, иә? Артық салмаққа осы тәтті дүниелерді мүлде жемеуге кеңес беріп жатады. Енді өзіңізге қарасам, қатты толық емессіз. Негізі өзіңіз жасаған өнімді өзіңіз жейсіз ба? Жеймін, иә. Жейсіз, иә. Енді сіздің сымбатты қалпыңызды сақтауыңыздың құпиясы неде? Әзірге жас болғандықтан шығар. Барлық өзінің пісіретін тәттілерін бәрін де жеймін күнделікті өмірде. Отбасымызбен шайға. Сеніп кетуімнен қорықпайсыз? Жоқ, отбасымызбен шайға деп қалдыңыз. Отбасыңызда қанша адам бар? Отбасымда ағам және ата-анам, әжем бар. Бес адам бізде. Үйде сіз аспассыз, иә? Иә. Мінекей. 170 градусқа қоямыз. 170 градусқа қоямыз. 15 минутта дайын болады. 15 минутта мені қойып қойдым. 15 минутта дайын болады, біз әзірше кремін дайындаймыз. Кремге не істейміз бізге? Кремге жаңағыдай үш нәрсе керек, тек қана кремге үш ақ нәрсе керек, қана жіберіп алмай мұқият тыңдаймыз. Тестіне үш нәрсе керек болды ғой, ингредиент. Сол сияқты кремге де бізге тек қана кремге де үш нәрсе керек, мұқият тыңдаймыз. Бізге сливки керек, кілегей 30%. Иә, 33% кілегей. Табиғи кілегей. 150 миллилитр. Бізге керек үш ақ өнім, 33% кілегей, және екінші не? Екінші бізде творожный сыр. Екінші ірімшік қосылған. Творогты ірімшік деп айтылады. Оның да пропорциясы осындай теңбе-тең 150 саламыз. Мороженоға ұқсайды екен, иә? Иә. Бұл кәдімгі ерітілген ірімшікке ұқсайды екен, иә? Тіпті таңғы асқа жеуге де болады. Бұл қанша көлемге қосамыз? 150 жаңа. 150 градус. Үшінші қандай өнім керек бізге? Үшінші бізде пудрымыз. Қант ұнтағы. Қант ұнтағымыз керек болады. Осыны жақсылап араластырамыз, болды, иә? Иә, тоже немен соғатын боламыз. 33% кілегей. Миксерді тазалау. Балқытылған ірімшік. Енді мына ірімшікті қалай мен түсіндіретінімді білмей тұрмын. Бұны дүкенде қалай іздесе болады? Аты қалай жазылады? Креметті деп айтамыз, көбіне кондитерский. Дүкендерде. Ұнтағы. Бұны немен алмастырса болады? Қыздар көріп қазір жасап жатса, енді бұл барлық тоңазытқышты тұрмайды ғой. Негізі бұл барлық жерде сатылады. Біздің супермаркетте. Кәдімгі ірімшікпен араластырса болады ма? Жоқ, болмайды. Болмайды. Бұның несі басқа. Құрамы басқа, иә? Иә. Бұл жоғары сұрыпты ірімшік болғасын, проценті бәрі пайызы. Қант ұнтағын қанша қосамыз? 120. 120 грамм. Қант ұнтағын қостық. Үшеуін бірге соғамыз. Біздің рулетімізге үш ақ өнім қажет дедік. 5 жұмыртқаның ағы 240 грамм қант шикілі, және сәл пәл ғана шай қасықтың ұшындай ғана. Тазалауға болады, мен тазалап берейін. Шай қасықтың ұшымен ғана лимон қышқылын салсаңыз болады. Болмаса. Бізге болды. Бар керек нәрсе осы. Өте оңай деп ойлаймын. Сәндетіп тәйіріңіз, сәйіріңіз. Мінекейіңіз сізге болды. Не деген иістер?
деген естіп. Бестің шайына керемет дүние болатын сияқты. Айсұлу, мен саған қояйыншы осы сұрақты. Сен осы тәтті жейсің бе? Жейім тәтті. Маған бізге көп бақытты әйелдің парақшасына мен өзім де жазып жатады. Осы Айсұлу Ахат қызы денесін батын қалай күтеді? Неге ол кісі сондай нәзік, неге сондай арық? Ол кісі жейді ма, жемейді ма деп мен сұрақ қоя жатады. Неге айтайын ба? Неге? Жаңағы бағдарлама басында кішкентай бүлдіршіндер билеп кеткен болатын әлгі кішкентай бүлдіршіндер. Сол қыздардың бейне тамсанып тұрып, кәдімгідей өзім ішімен билеп алдым. Сосын жарнама кезінде билеп аламын. Үйге барғаннан кейін. А сен билеп жүр екенсің ғой, біз тамақ ішіп деп мына жақты шашып жүрсің. Сонда мен калорияны осылай бимен жағып тастаймын. Үйдің ішінде де билеп жүресің. Иә, біз балашаға бәріміз музыканы әуенмен кәдімгідей билеп аламыз. Сонда майда кетеді іштегі қалаған тағамды жеуге болады. Тамақты жеп аламыз да, артынан билейміз. Иә. Енді дайын болып қалды ма, Айнұрхан? Дайын болып қалғанда міне шамалы қазір біздің кремымыз дайын болып жатыр, жақсылап араластырамыз. Yeah. Оған дейін біздің қазір 15 минутта біздің жаңағы тәтті рулетіміз де дайын болып қалады. Пеште тұрған әзірше біз кремімізді жақсылап араластырып аламыз. Бұл да жақсылап көпіріп, иә, көлемді болып қоюланғанша біз бұның араластыру біраз уақыт кетеді. Оған дейін кезекті өзіңе бере тұрсақ болады. Жарнамаға берейікші, Айнұрхан. Жақсы, әзірше біздің арнада жарнама, арнадан алыстамаймыз. Мінекей біздің әп-сәтте жаңағы тәтті рулетіміз де дайын болып қалды. Иә, пешімізден шығарып суытып алдық. Көкем, біз мына рулетке қандай қажетті өнімдер тағы да бір айтып өтсе, өйткені біздің кейіннен қосылған қыздарымыз. Иә, тағы бір қайталап өтсеңіз. Бізге көп нәрсе керек емес бұл меренгілік рулетті дайындау үшін. Ол үшін тек қана бізге 5 жұмыртқаның ақуызы, 240 грамм секер қант, және лимон қышқылын қоссақ болады, шым-шым. Жақсылап көпіргенше, үлкен болғанша, миксермен көбейгенше жақсылап араластырып аламыз. Сосын пешке противенге сала қоямыз. Төсеп. Кремге тоже сондай үш нәрсе керек. Сливки, 33% кілегей, творожный сыр и сахарная пудра. Қант ұнтағы. Үш нәрсе қосамыз. Бұл да үш ақ өнімнен тұрады, оны да жақсылап араластырамыз. Дайындап алдық. Біздің противенге қойған өніміміз дайын болды. Енді не істейміз? Енді осыны аударып, кремімізді жағамыз осы рулетімізге. Негізі қазір менде банан ғана бар. Оның орнына негізі жемшеге құлпынайды қоссақ та болады. Қазір бізде жемшеге қосуға болатын сияқты, иә. Құлпынай қазір жоқ болып тұр. Негізі сонымен банан жейсіз, иә? Иә, банан. Банан жейсіз. Жұмсақ әрі дәмді. Барлық кремді. Егер кейіннен қосылып көре алмай қалған болсаңыз, бұл ең тез дайындалатын тәтті рулетті. Біздің бақытты әйел парақшасынан қарасаңыздар болады, болмаса YouTube каналдарында біздің парақшаларымыздың бар екен, тағы да естеріңізге сала кетемін. Сол жақтарда бәрі мұқият жазылатын болады. Міне, бас аяғы бір жақсылап араластырғанға 10 минут кетсе, противенде піскеніне 15 минутта ғана. 20 минутта дайын болатын десертіміз бұл. 20 минутта міне жақсылап кремді жақтық. Тамаша. Осылай кремді барлық жерін жаққаннан кейін осы жемшедектерді. Бұған біз тәтті жидектер қоссақ болады екен, иә, құлпынай қоссақ. Банан да жақсы жұмсақ, үлкендерге ұнайды дейсің. Иә, банан мен өзім жақсы көремін. Мен өзім негізі құлпынаймен жасайтын едім мен де. Құлпынай жақсы көресіз, иә. Енді құлпынай тәттілеу ғой. Міне кейіміз біздің. Барлық жерін осылай толтырып саймыз. Жақсылап салып. Бір банан жеткілікті болады. Өте оңай, қол жетімді өнім деген. Иә, алдағы уақытта бізде тез дайын болатын. Қасиетті Рамазан айы келе жатыр. Кешкі ауызашарға да тез дайындауға болатын. Тез дайындап бере қоямыз. Есепті өтсін болады. Керемет. Үй жағдайында өте оңай, тез жасауға болады. Мінекей біз жасап жатырмыз. Ал кеттік. Енді осыны енді ораймыз. Рулет етіп. Оп-оңай. Меренгіміз. Мені жәп жақсы оралады екен өзі. Ешқандай түкте қиындау. Суытып алсақ болды. Суыды. Мінекей.
негізі холодильникке салып алу керек. Тоңазытқышқа. Иә. Тоңазытқышқа. Тоңазытып алу керек негізі, да? Қазір мен алып жүрейін. Өте жұмсақ па? Блаженство деп айтамыз. Өте нәзік сондай. Өте. Өте нәзік шындығында. Бақылдап тұр. Дәмі де енді. Қазір мен. Сол жерде мүмкін тұсынан кесеміз. Сразу кесіпсеміз ба? Кесіп, мүмкін. Солай кесіп қойсақ. Негізі сразу осы тұрған жерінен холодильникке тоңазытқышқа 10 минут 15 минутқа салып алған дұрыс. Салып алған дұрыс, иә? Қату керек өйткені кремі. Ал енді қойып көрсек ше. Өйткені мынау қазір еріп жатқан сияқты, иә? Иә. Мына сәндеуге бізге кремді шама алып қалып, кішкене кремін насадкілер болады ғой кондитерский, сонымен безендіруге де болады. Жаңағы жеміс жидектерді де қойып, пудрменен де әдемілеуге болады. Сақал құнтағын себуге болады, иә? Негізі тоңазытқышқа қойып алу керек еді, аға. Тоңазытқышқа қойып алуымыз керек еді. Кәдімгідей блаженство болып отыр. Міне кәдімгі еріп тұрған шындығында өте нәзік, аппақ. Қолыңызды жуып алсаң болады. Аппақ еріп тұрған сондай бір нәзік біздің тәтті рулетіміз. Бұны негізінде орап болғаннан кейін бірден тоңазытқышқа қою керек. Біз бірден қоямыз деп мен кішкене не істеп алдық шындығында. Жұп жұмсақ үлбіреп тұр, ауызда еріп тұратын, иә, тәтті рулет. Жасалуы да тез, желінуі де өте тез. Өте тез желінуі де, өйткені ауызда еріп тұрады, ешқандай ішінде қатты ұн болмағаннан кейін, иә, қатты үлкен май жоқ, ештеңке жоқ, сондықтан өте бір жеңіл тағам. Өте жеңіл. Сондықтан міндетті түрде жасасаңыздар болады. Көркем сонау бір жайықтың жағасынан біздің арнайы Есілдің бойына үлкен сәлем алып келіпсіз, үлкен жақсы бір тағамның рецептін алып келіпсіз. Бізге алтын уақытыңызды қиып келгеніңізге үлкен рахмет. Бұйырса, бұл Атырауда сізді белгілі кондитер деп айтып жатыр. Бұйырса, біздің Айнұрдың асханасының талай қонағы болып, талай осындай тәтті өзіңіздің тағамдарыңызбен біз бөліседі деп ойлаймыз. Сізді қуана күтетін боламыз. Өте тез дайын болатын керемет. Барлығына ұнайды деп ойлаймын, үй жағдайында. Жасасаңыздар болады. Кеңес беремін. Бірақ тоңазытқышқа қоюды ұмытпаңыздар. Бірақ қазірдің өзінде міне мен қолыммен ұстағанда білінеді, өте бір жұқа бір үлбіреп тұрған, иә, өте сондай мақта дайыған тағам екен. Ауызда еріп кететіндігі сөзсіз. Сондықтан бүгін менімен бірге қосылып жасап жатқан болсаңыздар ас болсын. Жасамай жатқан болсаңыздар асығатын ештеңке жоқ. Бақытты әйел парақшасынан бүкіл рецептті көріп жасаңыздар болады. Ал енді астарыңызға адалдық, бастарыңызға амандық тілей отырып, көркем екеуміз сіздермен келесі кездескенше деп қоштасамыз. Аман есен болыңыздар. Сау болыңыздар.